Қазақстанның ядролық қарусыз әлем құруға ерекше тарихи үлес қосқаны ескеріліп, Нұрсұлтан Назарбаевқа жаңа мәртебе беру туралы бастама көтерілді. Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ядролық сынақтардан азат әлем үшін чемпион мәртебесіне ие болды. Бұл туралы Біріккен Ұлттар Ұйымы Бас Ассамблеясының 29 тамыз халықаралық ядролық сынақтарға қарсы іс-қимыл күніне арналған арнайы сессиясында жарияланды деп хабарлайды Спутник Қазақстан сыртқы істер министрлігіне сілтеме жасап. Ядролық сынақтарға жаппай тыйым салу шарт ұйымының атқарушы хатшысы Лассина Зербо Қазақстанның ядролық қарусыз әлем құруға ерекше тарихи үлес қосқанын ескере отырып, Нұрсұлтан Назарбаевқа жаңа мәртебе туралы бастама көтерді делінген ресми хабарламада. Бұл бастамаға Нұрсұлтан Назарбаевтың 1991 жылы 29 тамызда әлемнің ең ірі ядролық полигондарының бірі Семей ядролық полигонын жабу туралы шешімі негіз болған болатын. Сол кезде адамзат тарихында ядролық сынақтарға алғаш рет заңды түрде тыйым салынды. Осы тарихи шешім халықаралық ядролық сынақтарға қарсы іс-қимыл күнінде белгілеуге себеп болды. Айта кетейік, Финляндияның экс-президенті Тарья Халоненге де осындай мәртебе берілді. Біріккен Ұлттар Ұйымының Бас Ассамблеясының арнайы сессиясында Нұрсұлтан Назарбаевтың үндеуі жарияланды. Оны Қазақстанның сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді оқып берді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.